табыс көзі тірлікте бүгінде аула маңын тиімді пайдаланып жұмыстарын жандандырып жатқан жандар жетерлік оған әрине еліміз бойынша ең бірінші жамбыл өңірінде жүзеге асқан пилоттық жобаның септігі мол болып тұр пилоттық жоба арқылы ауыл тұрғындарының біразы тұрмыстық табыстарын жақсартып жатса енді бірі кооперативке мүше болып өз істерін өрсете түсуде жамбыл ауданы бесағаш ауылындағы сондай ақ шаруашылық жайында тілшіміз бақытжан Советұлы айтып береді бесағаш ауылдық округінде 1.400-ден ден астам отбасы 7.241 адам тұрады шаруашылықтарды ірілендіру саясаты бойынша ауылда ашылған іскесет, ауыл шаруашылығы кооперативіне 200-ден астам адам мүше екен ұжым басшысының айтуына қарғанда олар 2019 жылы құрылып үй жермен ауыл сыртындағы егістік көлімін игеру үшін үкіметтен 52 миллион 100 теңге алған сонымен қатар оларға ауыл шаруашылығы техникасын жаңалауға 100 миллион 710 теңге бөлініпті былтыр мысалы осы көктемде жүгер барлық жүгерлерін егіп бердік бүкіл поляларның бидайларын орып бердік енді құда қаласа жерлерін айдап жатырық одан кейін үй іргесіне он ақша бөлінген сол алдында жоңышқа ұрық көшеттер, помидор көшеттер бәрін тарқаттық сөйтіп жаңағы үйеі деген енді огородтар ғой сол огородтарда өздерінің тірліктерін істеп қазір ә, тірліктер огородтар егіліп жатыр кооператив мүшелері қазіргі таңда қысқамына қызу кіріскен биылғы түскен өнімдерін өз қамбаларына құйып алған олар енді алдағы уақытта тек өз өнімдерін ғана емес аудан тұрғындарының ауыл шаруашылық тауарларын қыс бойы сақтауға мүмкіндік беретін қойма жасақтауды жоспарлап отыр мынау менің артында тұрған нысан ә, қазіргі негізі ескі нысан біз оны бәрін ретке келтіріп жаңағы қазір ішін ремонттап оны ә, болашақта қоймаға айналыруға ә, ниеттеніп жатырқ қазіргі жағдайды өзіміздің ішінде жүгерілеріміз сода жаңағы малға беретін жемшіп, техниканың одан кейін техниканың біразы сосының ішінде сақтаулы тұр ауылда пилоттық жоба арқылы тұрмыс тірліктерін тіктеп жатқандар жетерлік сонымен қатар биыл екі инвестициялық жоба жүзеге асқан соның арқасында кіші кәсіпкерлікпен айналысушылар да жұмыстарын жандандырып жатыр дейді ауыл әкімі бесағаш ауылдық округі бойынша 280 тұрғын несие алынып қазіргі таңда 24 азамат толығымен несиесін жапты оның ішінде оның ішінде бір мынау ә, кондитерский цех ашылды өнімділігі төртте сегіз тонна ол өнімдерін тараз қаласына и ә, ауылдағы магазиндерге өткізеді төртеу түгел болса төбіде келеді кооперативтің келешегі кемел болашағы баянды бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарып ірділенген шаруашылықтар алдағы уақытта ауыл шырайын кіргізе түсері анық бақытжан советұлы Хамат бақытұлы айқын ақпарат